Емдеу дегеннен шығады. Бағзы замандарда қазақ бәдік айтысты емдік мақсатта да қолданған екен дейді. Кім біледі? Біздің білетініміз қазіргі айтыс өнер ғана емес. Ол жүректің, рухтың емі, қоғамның үні мен шырылдаған шындығы. Сондықтан оның түрі көп. Оның синкретті қуатын әркім әр қалай қолдануға тырысады. Технологиялық жетістіктер телевизияға да жаңа леп әкелді. Айтыс өнері не бір эксперименттен өтті, бірақ болмысын бұзған жоқ. Бізде айтыстың ерекшелігін өзімізше пайдаланып, тәжірибе жасап көрдік. Әділ бағасын беруді көрерменге тапсырдық. Аптаптың айтыскері Асқарбек Қазанғап пен Африкадан арнайы келген ақын Марсель Әйтүш алаңында сөз сайыстырады. Тыңдайық, Әйтүш. Хеллоу, қазақ! Тәуелсіз ел болған азат, біреу үшін өмір, сенде бәлкім ғажап, көзім көргем айтсам ашышындықты, табылар ма, сенде маған жауап. Қараларды қаралаған заман болған, қамыттында қолдықтың болдық бодан, қанша жерден қанаса да құдалап, тіл, текті жоғалтпадық біздер содан. Азаттыққа жеттіндер, ардан бірақ өттіндер, өз баланды саудалап, далаға тастап кеттіндер. Я. Қайдан ғана кез болдың, қара бала, сен айттың бір шындықты даралана. Біреулер жүр зар болып бір сәбиге, көңілі мұңға толы жүрек жара. Әгегәгім, әгегәгім, ай. Пенделер ай жүрегі тас қайналған, оны ойласам жанарға жас байланған. Бала деген халықтың болашағы, болашақты қоқысқа тастаймадам. Әгегәгім, әгегәгім, ай. Көбейді тас жүректер тас қаланын, не сұмдық баланы сен тастағанын. Аңның өзі қатерге кез келгенде, білесін бе жалғыз өзі қашпағанын. Әгегәгім, әгегәгім, ай. Құста болғым келмейді, қанатым бар, қанатым бар күмістен жаратылған. Саби болғым келмейді, ау саби болғым, туа салып қоқысқа лақтырылған. Саби болғым келмейді, ау саби болғым, біреуге бар, біреуге табылмаған. Сен айтқан аналарды қалай ақтарсын, сөзбенен ғана шилігіп даттарсын. Ана емес айуанын кейін кештен, айтшы, сен оларды қалай ақтарсын. Тұрмыстың тауқыметі қиынадым ма, бір балан бауырына сыймадым ма. Сәбиін саудалаған аналар ай, бағынды құрбақырға қиғаным ба, әгегәгім, ай. Жасана ойламадың терен әлі, ұрпақ сатса қалайша ел оңады. Бақырың бес ақ күнде таусылады, ал баланың тағдыры не болады, әгегәгім, әгегәгім, ай. Көкек ананы көбеткен, көкек әке оңар ма? Шыңғысханның заңымен жазаласақ болар ма? Зарымды естісіңші қалың қазақ, болмайық ішке күлкі сыртқа мазақ. Таяқ пен тас бауырды жібітпесін, ақылға бармағына құлақ салмақ, әгегәгім, ай. Айтамыз ба тектіміз деп сонда бөсіп, бөбектер қалып жатса босқа өксіп. Әр қазақ бар қазақты жалғызын көр, басқа түскен баспақшылға бірге төзіп, әгегәгім, ай.